Мемлекеттік статистика органдарының негізгі міндеті қоғамның, мемлекеттің және халықаралық қоғамдастықтың ресми статистикалық ақпаратқа қажеттілігін қанағаттандыру болып табылады. 2024 жылы 6 сәуірде Қазақстан Республикасының президенті ағымдағы жылы 8 маусымда күшіне енетін мемлекеттік статистика туралы Қазақстан Республикасы заңының өзгерістеріне қол қойды. Жаңа түзетулерде респонденттердің есептерді уақытылы тапсыруы үшін шаралар күшейтіледі. Бұл туралы бүгінгі баспасөз брифингінде айтылды. Баяндамашынан сөзінше бастапқы статистикалық деректердің дайықсыздығы анықталған жағдайда респонденттерге статистикалық нысандарға түзетулер енгізу қажеттігі туралы хабарлама жіберілетін болады. Статистикалық нысанда қайта ұсыну немесе берілген деректердің дұрыстығын растау үшін бір жұмыс күні ішінде ақпарат ұсыну арқылы түзетулер енгізуі мүмкін. Респонденттердің бастапқы статистикалық деректі ұсынуы кестесінде көрсетілген мерзімде бастапқы статистикалық деректерді респонденттердің ұсынбағаны анықталған кезде профилактикалық бақылау жүргізу. Бестен респонденттер айыппұл түрінде бірден әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Бұл түзетулер респонденттердің есептік тәртібінің нашарлауына және ұсынылатын бастапқы статистикалық есептілік сапасының төмендеуіне байланысты енгізілді. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 497-ші бабында жазылған, яғни бастапқы статистикалық деректерді дәйексіз ұсынған үшін респонденттер бірінші ескерту алып, 497-ші бөлімнің баптың бірінші бөліміне сәйкес, егер бұзушылық қайталанса, айыппұл салынады. Статистикалық деректерді ұсынбаған үшін респондентке айыппұл салынып, айыппұл сомасы кәсіпкерлік субъектінің көлеміне байланысты. Респонденттерге қатысты қысқартылған іс жүргізу қолданылады. Яғни егер респондент айыппұлды 7 жұмыс күн ішінде төлеуге келсе, онда айыппұл сомасы көрсетілген соманың 50% құрайды. Пайдаланушылармен және респонденттермен кері байланысты қолдау, сондай-ақ Қазақстан Республикасының стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің ұлттық статистика бюросында консультациялық қызметтер көрсету мақсатында өтініштерді қабылдаудың фронт-офис бюро бірыңғай нүктесі жұмыс істейді. Тахмина Талипжан, Ануар Мауатханұлы, Азамат Бескенов, 77 News.